Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен 6-шы сабақ «Қанатты достарым» деген тақырыпты өтетін боламыз. Бірінші тапсырма: тыйым сөздерді құрастыр және оның мағынасын түсіндір. Өз ойыңды дәлелде. Балалар, мына жерде бірнеше сөздер қағазбен қыстырылған, иә? Енді осы сөздерді құрастырып біз тыйым сөзді шығарамыз, иә? Алдымен тыйым сөз дегеніміз не? Соны есімізге түсіріп алайықшы. Балалар, тыйым сөз дегеніміз халықтың сан ғасырлық тәжірибесінен туған, адамға жаман әдеттен сақтандыратын, ұрпаққа ақыл кеңес ретінде айтылатын сөздер екен. Ендеше бұл жерден біз бірінші сөз аққуды атуға болмайды, досыңды сатуға болмайды деген тыйым сөзді таптық. Балалар, аққуды атуға болмайды. Ол табиғатты, құсты қорғау керек. Себебі аққу қасиетті құс. Ол бейбітшіліктің, сұлулықтың символы дейміз, иә? Сондықтан да ата-бабаларымыз аққуды атуға тыйым салған. Ал досыңды сатуға болмайды. Достықты сатпау, опасыздық жасамау керек дегенді білдіреді. Яғни балалар, тыйым сөздің мағынасы жаман істен сақтандыру, жақсылыққа тәрбиелеу дегенді білдіреді. Келесі тыйым сөз балалар: құстардың жұмыртқасын жарма. Құсқа тас лақтыруға болмайды. Балалар, құстардың жұмыртқасын жарма, құстың ұясын бұзба, балапанына зиян келтірме деп біздің аталарымыз, апаларымыз айтып отырады, иә? Бұл дегеніміз табиғатты қорғауға, жан-жануарға мейірімді болуға шақырғандары. Осылай түсініңіздер. Құсқа тас лақтыруға болмайды. Бұл құсты ренжітпе, жарақаттама. Себебі тіршілік иесіне біздің зиянымыз тиіп кетуі мүмкін, иә? Сондықтан да біздің аталарымыз, апаларымыз бізге осындай тыйым сөздерді айтып отыратын. Екінші тапсырма: мәтінді түсініп оқы. Қара торғай. Көктем күнінің жылы, жарық сәулесі жерге түсіп, қар еріп жатыр. Күнгей жақтың қары ери бастады. Қарға ұзақ қарқылдап жүр. Қамбар ата бірдеңе іздеп отыр. Қасында балалар жүр. Ата, не істеп жатырсыз? Қонағыма үй істеп жатырмын. Сіздің қонағыңыз кім? Қонағымды көрерсің. Қонағыңыз қандай? Қонағым қол басындай, мінезі қорғасындай, деп қарт жымияды. Қарттың сөзін түсіне алмай, балалар тұрып тарасты. Қар кетті, көк шықты, күн ашық. Бір топ қара торғай ұшып келе жатыр. Ауылдың үстіне келіп, жалт бұрылды, олай-бұлай айналды. Биік ағаштың басында Қамбар атайдың кішкене үйшігі қалқиып тұр. Қара торғайлар ұшып ауылға келді. Біреуі барып үйшіктің аузына қонды. Жан-жағына жалтақтап қарады да, үйшіктің дөңгелек тесігінен ішіне кіріп кетті. Өзге торғайлар да ағаштың басынан орын алып, ұшып қонып жүр. Бауда көк шөптің арасында жыбырлап қоңыздар жүреді. Қара торғайлар ағаштан түсе қалып, қоңыздарды теріп жей бастады. Шалшықтан су ішіп, демалуға ағаш басына барып қонды. Тынығып алған соң ән салды. Манағы үйшікке кірген торғай сонда мекендеп алды. Күзге шейін кетпеді. Қамбар атай шөп шапса, қара торғайды шегіртке қырады. Құрт, шегіртке, инелік, маса, шыбын бәрі де егіннің жауы ғой. Сол жаулардың бәрін қара торғай құртады. Қара торғайдың пайдасы ұшан теңіз. Қамбар атайдың қонағым қол басындай, мінезі қорғасындай дегені сол қара торғай екен. Балалар, мәтіннің авторы Жүсіпбек Аймауытов. Мәтіндегі күнгей жақ дегеніміз күн түсетін оңтүстік жақты айтады. Үшінші тапсырма: түсініп оқы. Мәтіннің авторы туралы әңгімеле. Жүсіпбек Аймауытов, жазушы, ғалым. Жүсіпбек Аймауытов 1889 жылы дүниеге келіп, 1931 жылы дүниеден озған. Павлодар облысы, Баянауыл ауданы, қазіргі Жүсіпбек Аймауытов ауылында туған. Ол 13-14 жасынан қисса, дастан жаттап, өлең шығара бастаған. Төртінші тапсырма: мәтінге сүйеніп, суреттегі кейіпкерлер арасында диалог құрастыр. Балалар,
Ата, не істеп жатырсыз? Ата, балаларым, мынау торғайларға арнап ұя жасап жатырмын. Неге құстарға ұя жасайсыз? Құстарға қамқор болу біздің парызымыз. Олар да табиғаттың ажырамас бөлігі. Біз сізге көмектессек бола ма? Әрине, көмектесіңдер. Құстарға қамқор болуды кішкентай кезден үйрену керек. Мінекей балалар, біз осылай диалог құрастырдық. Сіздер өз нұсқаларыңызды жазсаңыздар болады. 5-ші тапсырма. Табиғатты қорғау дегенді қалай түсінесің? Кластер құрастыр. Балалар, табиғатты қорғау ол қоқыс тастамау, ағаш отырғызу, иә? Одан кейін жануарларды аялау керекпіз, яғни кез келген киікті, мысалы бұғыны, тағы да басқа қасиетті аңдарды ата бермеу керек, иә? Жерді бүлдірмеу керек. Одан кейін құстарға қамқор болу керек, иә? Сонымен бірге су көздерін ластамау, яғни жаңағы құдық, тағы да басқа жер астынан су шығып жатса, оны ластамай қорғау керек, иә? Және де ормандарымызды қорғау керекпіз. Яғни өсіп тұрған ағаштарымызды біз кеспеу керекпіз, иә? Яғни орманның ішін жаңағыдай қоқыспен, тағы да басқалармен ластамай қорғап жүру керек екенбіз. Мінекей балалар, біз сіздерге осындай бірнеше түрлері нұсқасын ұсындық, сіздер өздеріңізге керегін аларсыздар. 6-шы тапсырма. Мәтінді оқиға желісіне қарай бөліктерге бөл, жоспар құр. Балалар, 6-шы тапсырмада біз жоспарды былай құрдық. Көктем келді, Қамбар атаның жақсылығы және де құстардың пайдасы деп, осылай 3 топқа бөлдік. Енді 7-ші тапсырма. Әңгімеде қараторғайдың пайдасы туралы не айтылған? 7-ші тапсырма. Қамбар атай шөп шапса, қараторғай шегіртке қырады. Құрт шегіртке, инелік, маса, шыбын бәрі де егіннің жауы ғой. Сол жаулардың бәрін қараторғай құртады. Қараторғайдың пайдасы ұшан теңіз. Мінекей балалар, мәтінде қараторғайдың қандай пайдасы бар екені анық айтылған, иә? Мінекей сіздер де бұдан былай қараторғайдың пайдасын біліп жүретін боласыздар деген ойдамын. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.